Экологиялық кодекске сәйкес Қазақстандағы кәсіпорындардың дені 2025 жылдан бастап комплексті экологиялық рұқсат алуға көшулері тиіс. Яғни өндіріс орындары қалдықтар мен шығындыларды азайту үшін жаппай озық қолжетімді технологияларды енгізеді. Оған қазір халықаралық жасыл технологиялар мен инвестициялық жобалар орталығы алдын ала қамдануда. Олар 8 сала бойынша қоршаған ортаны қорғаудың тетіктерін әзірледі. Елде бірінші санаттағы шамамен 1000 кәсіпорын бар екенін ескерсек, 50 шақтысының өзгелеріне қарағанда қоршаған ортаға зияны орасан. Ауадағы шығарындылардың 80% солардың үлесінде. Период с 2020 года по 20... Орталық 2020-2021 жылдары аралығында республика бойынша әрі деген 85 кәсіпорынға талдау жасады. Нәтижесінде біз 8 сала бойынша анықтамалық әзірледік. Оның ішінде, мысалы, цемент пен әк, мырыш пен кадмий, мыс пен бағалы металл тәрізді өндірістер бар. 2023 жылы дәл осындай анықтамалықтың тағы үшеуін түзу жоспарда тұр. Мамандардың айтуынша, олар әзірлеген анықтамалықтар шығарындылардың көлемін 60%-ға дейін төмендетеді, алайда технология тиын сұрайды. Оқыты қағидаттарын мейлінше қол жетімді ету үшін бүгін француздың СИТЕПА агенттігімен бірге жиын өтті. Например, европейские страны. Халықаралық тәжірибені алсақ, оқыты қағидаттары аса қымбат технологияны қажет етпейді. Кей мемлекеттер, әсіресе Еуропа, тіпті осы қалдықтардың өзін кәдеге жаратып, пайда тауып отыр. Мәселен, ауадағы шығарындыларды қайта өңдеп, одан құрылысқа қажетті материал алуда. Айтпақшы, озық технологияларды қол жетімді ету үшін мемлекет тарапынан жасалып жатқан жеңілдіктер де жоқ емес. Мәселен, кәсіпорындар комплекстік экологиялық рұқсат алғаннан кейін экологиялық тиімділікті арттыру бағдарламасының қолданылу кезеңіне дейін салықтан босатылады. Осы аралықта жиылған қаржыны олар жаңа технологияны енгізуге жұмсай алады. Айдана Сөмбай, Ерлан Наурызбаев, хабар 24.